Саламатсызбы құрметті оқушы, бүгін сенің айналмалы процесс және оның пайдалы әсер коэффициенті Карнот циклы тақырыбында есептер шығарамыз. Бірінші есеп былай дейді. Идеал жылу машинасында қыздырғыштың абсолют температурасы салқындатқыш температурасының 3 есе көп. Онда оның пәгі нешеге тең болады? Бізге белгілі Т қыздырғыш Т салқындатқыштан 3 есе көп екені белгілі. Пайдалы әсер коэффициенті бізде қандай болады? T қыздырғыш минус T салқындатқыш бөлінген T қыздырғыш түрінде болады. Орындарына қойық. Сіздер қараңыздар, мен T қыздырғыштың орнына 3 T салқындатқышты қоямын. 3 T с минус мына жерге T салқындатқыш бөлінген T қыздырғыштың орнына қайтадан 3 T сыны қоямын. Сіздер мына жерде бізде 3 T с минус T с ол бізде 2 T с болады бөлінген 3 T с. Мына жерге қысқарады 2 бөлінген 3. 2-ні 3-ке бөліп көрейік. 2 бөлінген 3-ті ол 0,166 периодтық түрде немесе ол 0,167 дейік. Бұл бізде бөлік құны ретінде, егер пайыздық құны түрінде көрсеткіміз келсе, онда бұны 100%-ға көбейтеміз. 100%-ға көбейткен кезде біз 67% деген мәнді аламыз. Келесі, екінші есеп. Идеал жылу машинасында қыздырғыштың абсолют температурасы салқындатқыштың абсолют температурасынан 3 есе көп екен. Егер қыздырғыш 40 килоджоуль жылу мөлшерін берсе, газдың жұмысын есептеңіздер. Енді былай көрейік. Бізде термодинамика бірінші заңы бойынша Q тең болады A қосылған дельта U болсын. Және де бізге берілген қыздырғыштың абсолют температурасы салқындатқыштан 3 есе көп екен. Демек T қыздырғыш тең болады 3 T салқындатқыш. Және де берілген егер қыздырғыш 40 килоджоуль жылу мөлшерін беретін болса, яғни Q тең болады бізде 40 килоджоуль. 40 килоджоуль. Енді бұл жерді қараңыздар. Бізде пайдалы әсер коэффициенті бар. Пайдалы әсер коэффициенті екі формула реттеледі. Это тең болады жаңа біздің бірінші есептен шығарылған Т қыздырғыш минус Т суытқыш бөлінген Т қыздырғыш және екіншісі Q тең болады А бөлінген Q түрінде. Бұл жерде бізде бір процесс, яғни олардың пайдалы әсер коэффициенттері тең. Демек, мына екеуін теңдіктің сол жақтары бір-біріне тең деген сөз. Теңдіктің сол жақтары тең болатын болса, оң жақтары да бір-бірімен тең болады. Орындарына қояйын. Т қыздырғыш минус Т суытқыш бөлінген Т қыздырғыш тең болады А бөлінген Q-ға. Маған табу керек, бұл жерде газдың жұмысын табу керек, яғни А-ны табу керек. Орындарына қойып көрейін. Т қыздырғыш мен 3 Т суытқыш минус Т суытқыш бөлінген Т қыздырғыш тең болады А бөлінген Q. Немесе бұны ары қарай жалғастыратын болсақ, 2 Т суытқыш бөлінген 3 Т суытқыш. Мына екеуі бір-бірімен қысқарады және де А бөлінген Q болады. Осы жерден А-ны табатын болсам, онда 2 Q бөлінген 3 болады екен. 2 көбейтілген Q бізде 40-қа тең бөлінген 3-ке. Есептеп көрейік мына жерде 40-тың өзі емес 40 килоджоуль 40 көбейтілген оның 3 дәрежесі. Есепте 2 көбейтілген 40 бөлеміз 3-ке. Бізде 26-да 6 немесе оны 27 деп алуға болады мына жерде. Бұлай бөліп қойсақ 26-да 6 килоджоуль мәнге тең болып тұр немесе ол жоқ мен 27 килоджоуль деген көрсетеді. Үшінші есеп. Қыздырғыштың температурасы 390 Кельвин, ал суытқыштыққа 300 Кельвин. Жұмыстық дене 1 секундта қыздырғыштан 6 көбейтілген оның 4 дәрежесі джоуль жылу алып отырса, жылу машинасының пәгі және қыздырғыштың қуаты қандай? Ең алдымен біз пәкті есептеп көрейік. Пәк тең болады Т қыздырғыш минус Т суытқыш бөлінген Т қыздырғыш формасымен есептеледі. Мұнда назар аударатын нәрсе температуралардың бәрі Кельвинмен алынады. Температура бізде қарап тұрсаңдар 390 Кельвин және де 300 Кельвин болып тұр. Егер де сіздердің есептеріңізде температура Цельсиумен берілетін болса, оны міндетті түрде Кельвинге ауыстырып алу керек, яғни 273-ке қосасыздар. 390 минус 300 бөлінген 390 тең болады. 90 бөлінген 390 болып тұр. 90 бөлінген 390. Бізде 0,123 деген мәнге тең болады екен. 0,123 немесе ол жуық мәнмен 23%-ға тең болады. 23% деген бізде мұнда 3 варианттардыр. А, Б және Д варианттарында. Демек бізде
С варианты уже дұрыс емес. Келесі бізде қуатты табу керек. Қуатты қалай есептейміз? Қуат ол бізде А бөлінген Т формуласымен есептеледі. Енді қараңыздар. Жұмыстық дене 1 секундта қыздырғыштан 6 көбейтілген оның 4 дәрежесі джоуль жылу алып отырса, жылу машинасының пәгі мен қыздырғыштың қуаты қандай? Яғни бізде А бөлінген Т-ны табу керек, енді бізде жұмыс табу керек. Жұмысты біз қалай табамыз? Бірінші көреміз, бұл бізде изопроцеске жата ма, изопроцеске жатпай ма. Оған қарап көрейік. Қыздырғыштың температурасы 390-нан 300 Кельвинге шейін төмендеді дейді. Демек, бұл бізде уже изотермия процесі емес. Жұмысқа дене 1 секундта қыздырғыштан 6 көбейтілген оның 4 дәрежесі джоуль жылу алып отырса, жылу машинасының пәгі және қыздырғыштың қуаты қандай? Енді мынаны бүйтіп жасап көрейік. 0.604 мен былай деп аламын. Мына жұмысты мен шын мәнісінде қанша екенін білмеймін. Мына жылудың қанша болуы жұмысқа айналды. Оны анықтау үшін менде мына пайыздық көрсеткіш бар. Яғни осы пайыздық көрсеткішпен мен нақты қанша жұмысқа жұмсалғанын таба аламын. Демек, былай жазайық. Пәк екінші жағынан бізде. Ол пайдалы жұмыстың, ол бізде толық жұмысқа қатынасы, немесе жылуға қатынасы. Осы жерден А-ны табу аламын. А, П тең болады, это көбейтілген Q деп алайын. Эттамыз бізде 0.123-ге тең, Q бізде 6 көбейтілген оның 4 дәрежесіне тең. Көбейтейік. 0.123 көбейтілген 6. Тең болады 1.138. 1.138 көбейтілген оның 4 дәрежесі. Яғни біз жылудың қанша пайызы пайдалы жұмысқа айналатынын көрдік, енді біз қуатты таба аламыз. Қуат жұмыс бөлінген уақыт. 1.138 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі бөлінген бізде уақыт саны 1 секунд. Немесе бұл болады 1.38 10-ның 4 дәрежесі ватт. Жауаптардың арасын іздеп көрейік, қараңыздар, бізде А жауабында 14 киловатт болып тұр. Шын мәнісі мынаның біз 13.8 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі жазалам. Немесе ол жуық мәмен 14 киловатт деген мәнге ие болады. 4-ші есеп. Жұмысы дене қыздырғыштан алған әрбір килоджоуль энергиясының арқасында 300 джоуль жұмыс атқарады. Суытқыштың температурасы 390 Кельвин. Жылу машинасының пәгі және қыздырғыштың температурасы қандай болады? Пайдалы әсер коэффициенті. Ол бізде Т қыздырғыш минус Т суытқыш бөлінген Т қыздырғыштан тұрады. Бұл идеал жылу машинасы үшін. Немесе тағы да ол бізде А бөлінген Q мәні есептеледі. Енді қараңыздар, жұмыстық дене қыздырғыштан алған әрбір килоджоуль энергияның арқасында 300 джоуль жұмыс атқарады екен. Яғни бізде атқаратын жұмысымыз 300 джоуль, ал берілетін жылу мөлшері 1 килоджоульға тең, немесе ол 1000 джоульға тең. Пәкті табатын болсақ, 300 бөлінген 1000 болады, ол бізде жуық шамамен 0.13, немесе ол 33%-ға тең болады. Енді суытқыштың температурасы 290 Кельвин, жылу машинасының пәгін анықтады, қыздырғыштың температурасын анықтайық. Менде пәкт белгілі 0.13 немесе 0.133 екен, енді қыздырғышты анықтай саламыз. 0.13 тең болады. Т қыздырғыш минус Т суытқыш бөлінген Т қыздырғыш дейік. Немесе 0.13 Т қыздырғыш тең болады. Т қыздырғыш минус Т суытқыш. Осына өрнектеп алайық. Маған қыздырғыштың мәні табу керек. Мен қазір мына 0.13-ті қыздырғышты теңдіктің оң жағына жіберем. Т суытқышты теңдіктің сол жағына жіберейік. Сол кезде мынандай мәні шығады екен. Т қыздырғыш минус 0.13 Т қыздырғыш тең болады Т суытқышқа. Енді 1 минус 0.13 ол бізде 0.17 Т қыздырғыш тең болады Т суытқышқа. Осынан Т қыздырғыш деп отқаным тең болады Т суытқыш бөлінген 0.17. Суытқыштың температурасы 290 бөлінген 0.17. Жазып көрейік. 290 бөлінген 0.17. Ол бізде 414-ке тең болатын. 414 Кельвин. Дұрыс жауабы А нұсқасы. Келесі 5-ші есеп. Қыздырғыштың температурасы 800 Кельвин, ал суытқыштыкі 300 Кельвин. Жылу двигателінің пәгі нешеге тең? Пәктің формуласы Т қыздырғыш минус Т суытқыш бөлінген Т қыздырғыш. Яғни 800 минус 300 бөлінген 800 мәнге аламыз.
Yani 500 bölünген 800. Bunda 2 nöller kısalıp çıraslıq. Birden 5 bölünген 8'e. 5'te bölümün 8'e. 0 bütün 62'de 5. Demese ol, eğer 100%'a köp etkin bulsak, çoğuk mümin 63%'a den buladı. 6. Карнот циклымен жұмыс істейтін идеал машинада бір циклда 735 килоджоль жұмыс жасады. Яғни жұмыстың мәні бізде 735 килоджольға тең болады екен. Қыздырғыштың температурасы 100 градус. Т қыздырғыш тең болады 100 градус. Ал салқындатқышқа 0 градус. Т салқындатқыш тең болады 0 градус. Машинаның бір циклда қыздырғыштан алатын жылу мөлшері қандай? Енді бұл есеп біздің тура бастапқы есептерге ұқсайды. Мұнда қараңыздар, Карнот циклы. Яғни бұл Карнот циклындағы пәк бізде Т қыздырғыш минус Т суытқыш бөлінген Т қыздырғышы тең болады. Екінші жағынан бұл пәк тең болады А бөлінген Q формасымен анықталады. Бізге қазір машинаның бір циклда алатын жылу мөлшері, яғни Q-ді табу керекпіз. Жұмыс бізде белгілі 735 килоджоль. Yani bu jere kazir 2 etten bir-birine tengestiretin bolsa, onda biz tengdikten na Q-dun mänin ala alamız. Men bulay jazam. T qızdırgıch minus T suutqıch bölüngen T qızdırgıch teng boladı A bölüngen Q dep. Mına formulanı biz jazdıq. Endi bağanağı aldında eskirtken närsemiz. Qarañızlar, temperatura bizde graduspen bolıp tur. Көбілеріңіз бұл жерде сіздер граduspen jazatın bolsañızlar, sizler kazir şeksizdikmen alıp sayısır, 0-ge bölüp sayısır, 100 minus Қараңыздар, 100 минус 0, ол 100 болады, бөлінген 100 болады да бізде пәк тіпті 100%-ға тең болып кетеді. Ал бұл жерде температура кельвинмен есептеу керек, сондықтан 100 градусты мен 273-ке қосам да 373 ретінде алам. 373 минус 0 градус плюс 273 ол менде 273 болады, бөлінген 373. Тең болады. A bizde jasaytın jımısı 735 köpetilgen 10'nın 3 derecesi bölüngen Q. Endi osı amaldarı orınday. Bizde karanızır, bunda 100 bölüngen 373 tem boladı 735 10'nın 3 derecesi bölüngen Q bolıp şıqat. 100'de 373'ke bölün. 100 bölemiz 373'ke. Ol boladı 0 bütün 126. 0 bütün 126 teng boladı 735 10'nın 3 derecesi. Bunda Q. Endi Q'da anıqtau kerek boladı. Q teng boladı 735 10'nın 3 derecesi bölüngen 0 bütün 126. Bölüp kerek 735 bölüngen 0 bütün 126. Teng boladı 2826 köbetli 10'nın 3 derecesi. 2826. Немесе, бұны қарайтын болсақ, мына жерде 2.174 мегаджоуль деген шамаға тең болады. Не үшін екеуінде сәл айырмашылық бар? Себебі мына жерде 0.126-ны мен тағы да жуықтап алдым. Ары қарап біз 100-дік немесе 1000-дік бірлікке шейін барған кезде біз 0.274 деген мәнді мүмкін алатын едік. 7-ші есеп. Идеал жылу машинасында қыздырғыштан алынатын әрбір килоджоль энергия есебінен 300 джоль жұмыс атқарылады. Егер тоңазытқыштың температурасы 280 кельвин болатын болса, машинаның пәгі мен қыздырғыштың температурасы қандай болады? Бұл есеп біздің алдыңғы 5-ші немесе 4-ші есепке ұқсайды. Біз тура сондай амалдар қолдана саламыз. Бізде қыздырғыштан алынатын әрбір килоджоль энергия есебінен 300 джоль жұмыс жасайды, яғни пәк A бөлінген Q формуласын алатын болсақ, онда бізде әрбір пайдалы жұмысы ол 1000 джоульға бөлінісімен алынады. Яғни мына 300 деп отқан пайдалы жұмысымыз 1 килоджоль, яғни 1000 джоль ол бізде қыздырғыштан алынатын жылу. Екінші жағынан бұл теңдеу бізде тең болады T қыздырғыш минус T суытқыш бөлінген T қыздырғыш деген тең болады. Бұл да бізде пәкке тең естерте болатын болса. Енді осы теңдеуді пайдалана отырып мен T қыздырғышты мәнін аламын. 300 бөлінген 1000 тең болады Т қыздырғыш минус Т суытқышымыз бізде 280 кельвин тоңазытқыш немесе суытқыш екеуі бір мәнге тең болады минус 280 бөлінген Т қыздырғыш.
300 бөлінген 1000 ол жуық мәмен 0,3 деген мәнге тең болады. 0,3 тең болады. Т қыздырғыш минус 280 бөлінген Т қыздырғыш. Мына 0,3 деген бізде уже пәктің мәні. Пәктің мәні 30% деген бізде екі жауапта бар. А жауабында және Б жауабында. Енді қыздырғыштың температурасын табу керек. Осы жерден қыздырғыш өрнектейтін болсақ, 0,3 Т қыздырғыш тең болады. Т қыздырғыш минус 280 болады. Немесе бұл, қаз қараңыздыр, Т қыздырғыш минус 0,3 Т қыздырғыш тең болады 280-ге. Т қыздырғыш. Бұл жері 0,7 Т қыздырғыш тең болады 280. Осы жерден Т қыздырғыш 280 бөлінген 0,7 болады. 280 бөлінген 0,7. Ол 400 деген мәнге тең болады екен. 400. Яғни 400 келвин. Жауап А жауабы. 8-сі. Суретте бір атомды идеал газдың циклы берілген. П нүктесінде газдың температурасы нешеге тең болады? Енді бізде мына кестеде параметрлер берілген екен. Бізде процесс адам баға дейін бізде изобара процесі қысым тұрақты болған кез. Б-дан С-ға дейін бізде изотермия процесі. С-дан А-ға дейін бізде изохора процесі. Бізде не белгілі? В нүктесіндегі, А нүктесіндегі және Б нүктесіндегі көлемдер белгілі. П А белгілі, яғни А Б нүктесінде қысым белгілі. Т А температура белгілі және С нүктесіндегі қысым белгілі. Бұны екі жолмен табуға болады. Біріншісі біз температураны табу үшін изотермия заңдылығын қолдансақ болады, яғни С нүктесіндегі температура мен Б нүктесіндегі температуралар бір-біріне тең екенін біле аламыз. Бірақ бізде С нүктесіндегі температура өкінішке орай берілмепті. Сондықтан біз мына түрді алайық, мына қараңыздар. Мынау А, Б шамасында, А, Б аралығында, А, Б циклы. А, Б циклы бізде изобара процесі дедік. Изобара процесі кезінде қандай заңдылықтар орындалады? Изобара, яғни П тең болады константа. Бізде П көбейтілген В бөлінген Т константа болатын болса, П константа болатын болса, онда В бөлінген Т да константа болады. В бөлінген Т да константа болады. Демек, V1 бөлінген T1 тең болады, V2 бөлінген T2 болады. V1 деп отқаныңыз, менде VA деп алайын. VA бөлінген TA тең болады, VB бөлінген TB. Қарап тұрсаңыздар, VA менде белгілі, мені ол мәні. VB тағы да белгілі, және TA белгілі. Мен осы жерден TB-ны таба саламын. TB нүктесіндегі тең болады. V, B көбейтілген T, A бөлінген V, A түріне кетеді. V, B нүктесінде 8 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. T, A нүктесінде 600 кельвинге тең, 600 кельвин бөлінген V, A нүктесінде 4 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Мұнда 10-ның минус 3 пен 10-ның минус 3 дәрежелер қысқарады. 8 бен 4 қысқарады, мұнда 2 қалады. 2 көбейтілген 600 бізде 1200 деген мәнге тең болады. 8-ші есеп А жауабы. 9-ші есеп. Суретте бір атом идеал газы циклы берілген адам баға изобаралық кеңейту кезінде газ қанша жұмыс жасады? Газдың жасаған жұмысын біз мынау графиктің астындағы аудан арқылы таба аламыз. Мына аудан бізде газдың жасаған жұмысын береді. Мына тік төртбұрышты аудан. Енді мына нүктедегі бізде қысымның мәні нешеге тең? Қысымның мәні бізде 1 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесін Паскальға тең. А тең болады P көбейтілген дельта V формуласында қолдансалаш. P бізде 1 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесін тең. Енді көлемнің өзгерісі VB минус VA деп аламыз. Немесе 1 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі VB нүктесінде 8 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі минус А нүктесінде 4 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесіне тең, минус 3 дәрежесіне тең болады. 4 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі тең болады. 4 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі джоульға. 9-ші есеп А. Келесі 10-ші есеп. Суретте бір атомды 800 мол идеал газдың циклы берілген. Бұдан сыға өту кезінде газда қанша жұмыс жасалды? Жұмыс формуласы бізге өте оңай. А тең болады П дельта В.
Жаңағы алдыңғы есепте де айтып кеттім. Егер де бізде PV диаграммасында түзу берілетін болса, соның астындағы аудан бізде жүйенің жасаған жұмысы деп айттық. Онда біздің астындағы аудан осы түзудің астындағы аудан, мына ауданға тең болып тұр міне. Енді бұнда қараңыздар. Бұл ауданды табу оңай емес, себебі бұл жерде қисық түзудің астындағы аудан болып тұр. Қисықтың астындағы ауданды табу үшін біз интегралдау әдісін қолданамыз. Интегралдау әдісінде мен бұдан сыға дейінгі түзудің арасын интегралдаймын. Сол кезде интеграл мына а тең болады p көбейтілген дельта v. Егер интегралдың астына қарайтын болсақ, қысым да, көлем де бізде уақыт бойынша өзгеріп тұрады. B нүктесіндегі мен S нүктесіндегі қысым мен көлемнің мәндері әртүрлі. Сондықтан мен екеуінің біреуін константа ретінде алып, бірін-біріне түрлендіремін. Оны қалай істейміз, қазір мен көрсетемін. Менделеев клапирін теңдеуі бойынша, яғни PV тең болады ню R дельта T теңдеуі бойынша мен қысым дөрнектеп аламын. Қысым ню R дельта T бөлінген V теңдеуімен анықталады. Осы қысымның теңдеуін әкеп, мен жоғарыдағы интегралдың астына әкеп қоямын. Тең болады. Мұнда бөлек жазып алайық. Тең интеграл 1-ден 2-ге немесе B-дан C-ға дейін, қазірге дейін бізде P-ның орнына ню R дельта T мұжатта DV бөлінген V ретінде алайын. Енді интегралдан мен қазір тұрақты мәндері интегралдың сыртына шығарамын. Ол бізде моль саны тұрақты, ню R тұрақты және дельта T тұрақты. Температура. Себебі бізде изотерм процесі кезде не үшін тұрақты деп қойсаңыздар. Ню R дельта T мұнда DV бөлінген V болады. DV бөлінген V. Немесе бұл ню R дельта T ln менде VS бөлінген V бағалады. Тең болады. Ню деп отқанымыз бізде 800-ге тең. R деп отқанымыз 8.31-ге тең. Көбейтілген T температура BC процесінде, изотерм процесі кезінде температура B нүктесінде және C нүктесінде екеуінде бірдей мәнге тең болады. B нүктесіндегі мәнді біз алдыңғы слайдта шығардық, ол бізде 1200 кельвинге тең болған еді. 1200 кельвинге. Көбейтеміз логарифм. V C-да бізде 4 көбейтілген 10 минус 3 дәрежесі. Бөлінген 8 көбейтілген 10 минус 3 дәрежесі. Минус 3 дәрежелер қысқарады, енді логарифм 0.5-ті алып көрейін. 0 логарифм 0.5. Ол менде минус 0.169 шықты. Көбейтеміз 1200-ге. Көбейтеміз 8.131-ге. Көбейтеміз біз 800-ге. Сол кезде бізде 5.529.650 дегенмен шығады екен. Немесе ол 5.5 оның 6 дәрежесі. Біздің жауабымызда минус менмен шықты. Минус менмен шығу себебі бізде газдың тарапынан жұмыс қарастырып отырмыз. Газ бізде қазір сығылып жатыр. Сығылған кезде газдың жұмысы бізде әдетте теріс болады. Сонымен бізде жауап А нұсқасы болды. Осымен біз бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сау саламатта болыңдар.